Баршаңызға сәлем! Бүгін сіздерге Пиндуодуо сайтындағы бір фишкамен бөлісіп өтейін. Ол үшін, егер де сіздерде товарларыңыз бірден Қытайдағы складқа түсу үшін не істеу керек деген сұрақ көбісіне болады. Ол үшін мен өзіме керек товарды переводчикке қойып аламын, оны копировать етіп, мына жақта поискке вставить етеміз, яғни кроссовкаларды іздейтін боламын. Енді осы жерде, мына жерде кнопканы бассаңыздар, бізде көбінесе Қытайдағы складтарымыз Ю және де Гуанчжоу қалаларында. Сондықтан да мен өзімнің складым қай жақта, сол нені таңдаймын, яғни Гуанчжоу. Осы жақтан іздейміз. Мінекей, Гуанчжоу, поискқа қойып, мінекей, уже сіздерге Гуанчжоу қаласындағы түрлі кроссовка түрлерін іздеп тауып берді. Осы жерден өзіңізге керек товарды іздеп, өзіңізге сақтайтын болсаңыз және заказ беретін болсаңыз, бұл складқа тез барады. Сондықтан да біздің Қазақстанға да келуі тез болатын болады.